кейіпкерімізде гүл сияқты. Жан жағындағыларға жақсы көңіл күй сыйлай алады. Қатал болып көрінгенімен жүрегі жұмсақ, алақаны аялы ана. Ол әр қазақтың мақтанышына айналған эстрада жұлдызы. Мен ол кісіні бір сәтке болса да балалық шағына қайтарамын. Қалай дейсіңдер ғой? Ол былай. Кел, сәлем, балам, сәлем. Рахмет, саған көп рахмет, бақытты бол. Апай, конькиде тұрғаның өзі қиын екен. Бұл конькиге тұру үшін батылдық керек пе, әлде ептілік керек пе? Енді, былай айтқанда, бір жағынан батылдық керек енді. Әйтпесе, қорқа берсең, тұра алмайды қаласың. Ал енді ептілік дегеніңіз, мына денеңді ұстап, өзіңді мына равновесие дейді ғой мына. Иә, тепе-теңдік. Сон ұстасаң, сосын кішкене босырақ жүрсің, егер қатықпасаң, шынында да қатты олайсың. Ал бос ұстасаң, кішкене жеңілерек құлайсың. Сонтан екеміз көрек, кішкене жүріп, е? Е, апай, сіз жақсы тебеді екенсіз, кішкен тегезіңізді үйрендіңіз бе? Мен сол тұстықтың қызымын ғой. Біздің жақта білесің бе, қыс неш ай болады? Алтай болады. Сол кезде біз балалар қыс бойы далада ойнаймыз. Біздің бала кезімізде мынандай керемет-керемет коньки болған жоқ. Біздің бала кезімізде пимаға байлайтын. Қайыспенін байлап беретін папам. Бізге су құйып, сырғанап жасап беретін. Соған біз балалар күні бойы үйге кірмей, шулап, жаңағы бетіміз қып-қызыл, күні бойы ойнайтымыз. Шаңғы тебеміз, шана тебеміз. Сосын жаңағы білетіндер осындай жаңа коньки тебеміз. Енді соны сырғанап көрек, мен балалық шақты еске түсірейін. Тура сен сияқты бастаған. Ал кеттік. Бісмілла. Қане. Қалай? Жақсы келесің бе? Ай, молодец. Міне. Сен талантты боласың ғой, көрініп тұр, далада да қызық көр. Е. Екеміз далада жүріп қайтайға? Е. Кеттік әдір. Біз топырақтан неше түрлі жаңағы балшықтан бар ғой, куклалар жасайтын біз. Біздің ол кезде балалық шағымызда ойыншықтар жоқ қой. Біз сол даладан тауып алған шыныларды, барлығын кесе қылып, тәрелке қылып, құдай салмасын магазин ойнайтын біз тіпті. Сондықтан топырақтан біз көп дүние жасайтын біз. Жалпы топыраққа жақын болған жақсы. Сол топыраққа оранып ойнаған кіп кішкентай Розаның асқақ арманы қандай болды екен? Асқақ арманым енді мектепке барған күннен бастап, сол қашан мен әнші болам, қашан мен үлкен қыз болып өссем, қашан мен оқуды бітіремін, мектепті бітіремін. Қашан мен Алматыға жетем деп ойлайтынмын. Ең алғашқы Алматыға келген күніңіз есіңізде ме? Мен Алматыға бала кезімде турист ретінде келдім. Одан кейін әншілікке, қызметке келдім. Турист ретінде келгенімде мен ойлайтынмын. Алматы дүние жүзіндегі ең сұлу қала деп ойлайтынмын. Ең бірінші рет Алатауды көрген кезде қандай сезімде болдыңыз? Мамам поездан келе жатып, Алматының Алатауын көргенде, мамам, мынау біздің тау. Қысы жазы осында аппақ қар, биік.
деп терезеден көрсөтсөм мамам айтат. Кой ол сурет кой дейтин. Себеби шын осындай таулар болатын мамам да бұрын көрмеген. Кезіңізде, бос кезіңізде не істейтінедіңіз? Қазіргі тілмен айтқанда хобби дейді. Біз бала кезімізде армандайтынбыз. Көйлек тігуді үйренсем, керемет бір дүние қолымнан жасай білсем, тамақ істей білсем. Себеп ол кезде қыз бала көп нәрсені білу керек болатын. Еңбек сабағы болған кезде, сендерде бар ма еңбек сабағы? Еңбек сабағында біз қыздар тамақ істеуді. Содан кейін көйлек тігуді, кесте тоқуды үйренетінбіз. Мен жалпы өзіме талай рет мектепте жүргенде өзіме көйлек тіккем. Мұғалімнің әрең үйретуіменен, білесің, мамамнан жаңағы матаны сұрап алам. Ойбай, маған мата керек, сабаққа мата керек деп. Одан кейін барып сол матадан өзіме жазға киетін жаңағы қыздар сарафан дейді ғой. Соның барлығын өзім тігіп алатынмын. Өзімнің көптеген концепттік көйлектерімді де жаңағы тігетіндерін тігіп жіберем, қысқартатын жерін қысқартып жіберем, тарылтатын жерін тарылтып, кеңітетін жерін кеңітіп, оны кез келген қыз бала білу керек. Сен білесің бе, қазір балалар кішкентай кезінен бастап мына жеріне бабочка тағады. Қазір менің екі ұлым да сондай дүниелерді киеді. Мен кейбір солардың мына жеріне тағатын бабочкаларын кейде өзім жасап беремін. Саған бір тосын сыйым бар. Қазір мен алып кетемін. Тосын сый? Тосын сый. Үйге келдің ғой. Мәссаған, тосын сый деп осынай. Нұреке, қалай қарайсың маған? Сенің костюмдерің қандай? Көк. Көк пе? Е. Мынаны көкпен киіп шығуға болады ғой. Е. Көрдің бе, мен білгендей саған дайындаппын ғой, қане көрейінші. Апай, ау. Сіз кішкентай кезіңізде қандай бала болдыңыз? Мен ерке болдым бір жағынан. Екінші жағынан мен мектепте лидер болдым деуге болады. Себебі мен мектепте көркемөнерпаздар үйірмесін басқардым. Қыздар болса спорт жағын басқардым. Жаңағы коньки тебетінім, шаңғы тебетінім ол мектептен келе жатқан дүние. Одан кейін мен мектепте сабақты жақсы оқыдым. Мен ойлаймын, жалпы мына қоғамдық жұмысқа қатысатын балалар, олар сабақта да жақсы оқиды деп. Арасында екілік, үштік алып қойған кездеріңіз болды ма? Енді екі алдым деп айта алмаймын. Мүмкін бір-екі рет үш болған шығар. Жалпы мен 4 пен 5 оқыдым. Енді мен сенен сұрайын, сен мені бәр жағынан тексердің ғой. Өзің қалайсың? Сабақ қалай? Жақсы оқитын сабағымды айтайын ба? Иә. Математика, қазақ әдебиеті, Қазақстан тарихы. Жарайсың. Ұлтымыздың тарихын білу керек. Математиканы жақсы білу керек. Абайды білу керек. Әдебиетті білу керек. Ол деген сөз ана тіліңді, тарихыңды, мәдениетіңді білу деген сөз. Шыңғыс Айтматов деген жазушыны білесің бе? Иә. Yeah. Сол Шыңғыс Айтматовтың Ақ кеме деген шығармасы бар. Ол шығарманы оқысаң, өзің сияқты кішкентай баланың арманы ол. Мен ақ кемеге отырып, дейді, капитан болсам. Теңізде жүзіп жүрсем, дейді. Сол баланың өмірі, жетім бала ол. Сен Шыңғыс Айтматовтың ақ кемесін міндет түрлі оқып шық. Келістік бе? Келіс. Сөз бересің бе? Иә. Оттак. Сіздің бірінші айтқан әніңіз және бірінші рет мерекеге шыққаныңыз. Мектепте жүргенде біз мектептің концерттерінде шығамыз ғой енді. Сонда бізден баяннан сүйемілдейтін ағамыз болған. Сол баянмен келіп, бізбен дайындалатын мектепте, класта. Одан кейін біз барып сахнаға шығатынбыз. Сонда мен қандай әнді айтайын ба? Армандастарды айттым. Армандастар қайда? Абзал достар қайда? Білесің бе? Иә. Қане, ары қарай. Замандарсың қарлығаштар қайда екен? Вот. Вот, осы әнді айтқан мен бала кезімде. Апай, ау. Мен сізге бір ұсынысым бар. Сіз мен бірге дойбы ойнасақ бола ма? Дойбы менен бір жарысамыз ба? Иә. Yeah.
кеттік ендеше. Ұтылдың. Апай, бала болып кеттіңіз бе? Мен де бала болғам.